Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Арсид Амангелді Құмарлы. Математикалық сауаттылық пәнінен күрделі есептер айдарымен берілетін есептер топтамасының кезекті нөмірі 8-ші есебін талдауға кірісемін. Үй салатын кірпіштің салмағы 4 килограмм. Бір материалдан соғылған, бірақ одан барлық өлшемі 4 есе кіші ойыншық кірпіштің салмағы қанша болады? Бір материалдан соғылған, яғни бірдей материалдан соғылған тығыздықтары бірдей дегенді білдіреді. Бұл жерде не білуіміз керек? Егер екі геометриялық дене ұқсас болатын болса, D1 және D2 дейік оларды, онда олардың көлемдерінің қатынасы, сәйкесінше V1-дің V2-ге қатынасы, олардың сәйкес сызықтық элементтерінің қатынасының кубына немесе кубтарының қатынасына тең болады. A1-дің кубы бөлінген A2-нің кубы. Осы ережені жақсы білу керек. Біздің жағдайымызда екі кірпіш ұқсас және материалдары бірдей болғандықтан, сонымен қатар көлем мен масса тура пропорционал шамалар болғандықтан, екі кірпіштің массаларының қатынасы олардың сызықтық өлшемдерінің қатынасының кубына тең болады. Берілген кірпіштің массасын үлкен M1 әрпімен белгілесек, ол бізде 4 килограммға тең. Оның бір сызықтық өлшемін, мысалға, ұзындығын A1 десек, онда ойыншық кірпіштің ұзындығы одан 4 есе кіші болады, яғни A1 бөлінген 4. Ойыншық кірпіштің массасын M2-де белгілейік, сонда жоғарыдағы ережеміз бойынша M1-дің M2-ге қатынасы тең болады екен, A1 бөлінген A2-нің кубына. Соңғы алынған теңдікте M1 менен A2-нің орындарына апарып мәндерін қоятын болсақ, бізде M1 4 килограмм, A2 ол A1-дің 4-ке қатынасы. Сонда бізде былай болып шығады. 4 бөлінген M2 тең болады A1 бөлінген, бөлімінде A1 бөлінген 4, біз A2-нің орнына қойып тұрмыз. Осының барлығының кубы. Осының барлығының кубы. Сонда бізде A1 мен A1 қысқарады. Санды жай бөлшекке бөлу ережесін білеміз. Кері бөлшегіне көбейтіледі. Сонда оң жағында 4-тің кубы 64 болып шығады. Бұдан M2 тең болады 4 килограмм бөлінген 64. 4 килограмм бөлінген 64. Біз есептің жауабын граммен берілгенін көріп отырмыз. Сондықтан 4 килограммды граммға айналдырамыз. 4000 болады. 4000-ді 64-ке бөлеміз. Сонда бізде 62,5 грамм шығады. Сонымен есептің жауабы А пункті 62,5 грамм. Сонымен құрметті оқырмандар,
біз бүгін математикалық сауаттылық пәнінен күрделі есептер айдарымен берілетін есептер топтамасының 8-ші есебін шығардық. Есеп күрделі есептер қатарына жатады. Дегенмен бүгінгі сабақтан кейін бұл есеп бойынша сіздерде ешқандай сұрақ болмайды деп ойлаймын. Бейнероликке лайк қойды ұмытпаңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Бұдан әрі де каналға қажетті материалдарды жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.